өңірге жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының сауда және интеграция бірінші вице-министрі Айжан Бижанова келді. Ол облыстың кәсіпкерлер палатасында тұрғындармен және бизнес өкілдермен кездесу өткізді. Жиында тауар экспортымен айналысатын кәсіпкерлерді қолдау, техникалық реттеу мәселелері сөз болды. Кездесуге жергілікті кәсіпкерлер, ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер, қоғамдық кеңестер және азаматтық сектор өкілдері қатысты. Мамандар бірінші вице-министрге нарықтағы тұрақсыз баға, сыр экспортқа қатысты сұрақтарын қойды. Кәсіпкерлердің сөзінше жергілікті тауар өндіруші компаниялар сырттан келетін арзан тауарға бәсекелес бола алмай отыр. Бұл баға мен тауарға берілетін орынға тікелей байланысты. Қазір ет сүт өнімдерімен айналысатын компаниялар банкроттықтың азақ алдында тұр. Отандық өнімді көбейтейік, бәсекеге қабілетті болайық дейміз, бірақ мына жағдайда үкімет тарапынан көмек жоқ. Бізде қазір Ресейден шошқа етін әкелуге тыйым салынған, бірақ шұжық өнімдері сонда да әкелініп сатылып жатыр. Ал жергілікті серіктестіктер оларға бәсекелес бола алмайды. Қарап отырсақ, біз қайта өңдеуші компаниямыз, мемлекеттен субсидия да ала алмаймыз. Бүгінде Петропавлда бірнеше ет комбинаты жұмыс істейді. Кәсіпкерлер шетелдік тауарлардың көзге бірден түсетін жақсы сөрелерге қойылатынына өкпелі. Қазақстан Республикасы сауда және интеграция бірінші вице-министрі Айжан Бижанова сапасыз күмәнді өнімдерді дүкен сөрелерінен алып тастау керегін айтты. Соберите всех общественников. Аумақтық департамент мамандары және қоғам өкілдері жиналып, сауда орындарындағы тауарлардың сынамасын алсын. Сапалы өнім жобасы аясында тауар сапасыз заңға сәйкес болмаса, онда күмәнді өнімді сөрелерден алып тастау керек. Жергілікті мамандардың бұл олқылықты анықтауға мүмкіндігі бар. Соны барынша пайдалану керек. Сондай-ақ кездесуде тұрақтандыру қорына өткізетін жұмыртқа бағасы және өнім көлемін арттыруға қатысты ұсыныс келіп түсті. Сауда және интеграция бірінші вице-министрі арнайы мамандармен тауарларға қатысты анализ жүргізілгенін, тізім қажеттілікке сай құрылғанын атап өтті. Айнұр Досан, Анатолий Беланов, жаңалықтар қызметі.